Biyıl 10 mıngdan astam adamdı jumısqa orınlaştırı közdelgen osu bağıtta oblıstık jumıspen kamtudu ülestiru jene alumettik bağdarılmalar başkarması mamandarı şastarga orın arnalgan boş jumıs orındarı şerminkesini ötkizdi. Şarağa 40-40'tan astam jumıs berüşü mekeme katsuda tolırak bine materialda. Жумушчу мамандыктарга арналган жарминкеге 40'tan астам мекеме катышты. Олар 1300'дей вакансия ұсынды. Жумыс берушілерден жумушчу және инженерлік мамандық бойынша сұраныс жоғары. Екі қолға бір күрек табуға ниетті жастар түйіндеме тапсырып, қолайлы келген жумыс орындары мекемелері мамандарымен тілдесті. Айта кетейік, жарминке жас мамандардың жаңа жумыс орындарына орналасуына зор мүмкіндік беруде. Бүгінгі күнге 44 мекемеден 1300'дей бос жумыс орнына вакансия boyunca jarmenke ötkizilip atır. Tak, bunun içinde 500'ün astamı jumışçı mamandığı boyunca 400'ün üstünde injenerlik pozisiyadagı mamandar. Jalpı bunun içinde özüñizge belgili buyıldan bastap ulttık joba şeñberinde 10654 adam jumışçı kamtı josparlanğan bolatın. So maqsatta osı jarmenke ulttık jobağa şaranın içindegi kasıpkerlik maqsattagı kurulus maqsatındagı және тұрғын үй коммуналдық шаруашылық мақсатындағы мердігер мекемелердің қатысуымен де бұл өткізіліп жатыр. Жалпы жаңа айтып өткендей, бұл облыс бойынша ең халықты жұмыспен қамту мақсатындағы жалпы ірі шаралардың бірі. Алдағы уақытта бұл жәрмеңкелер ұйымдастырылатын болады. Мына мекемелердің өзінің ұсынған бос жұмыс орындары жинақталып ай сайын емес, 2 айда, 3 айда бір ұйымдастырып тұратын болады. Ұлттық жоба шеңберінде биыл 10654 адамды жұмыспен қамту жоспарланған. Жоба аясында ағымдағы жыл ішінде 30-дан аса жәрмеңке өткізіліп, 3000-ға жуық халық белсенділік танытқан. Ал жыл басынан бері 800 адам қазіргі таңда жұмыспен қамтылып отыр. Нұржол Жақсылық, Әлихан Таңат, жаңалық қызметі.